қазақта жомарт жігіт пенен сараң жігітті екеуін біреуін қыранға, біреуін жапалаққа теңейді. Жапалақ өзінің жемтігін қанатының астына тығып жейді. Түнде аулайды. Талға ұшырып алып кетіп, қанатының астына тығып, жан-жағына жалаңдап, алаңдап отырып жейді. Ал қыран құс болса, жомарт жігіт сияқты. Ұшып, аңын қуған кезде жанына қырғи құзғын бәр еріп жүреді. Оларды қумайды да. Жемтігін ұстағаннан кейін шашып жейді жан жағына. Бейшара қарғалар да тояды жанында жүріп. Қазақ айтады, жомарт жігіт қыранға тең. Содан шығар Аллағыдай бір әулеттен кейде бірақ жомарт шығарады. Соның несібесін қалған адамдарға тарқатып қояды. Егер Алла сізге дүние берсе, біліңіз, ағайын тосқа тарқатып жүріңіз. Мүмкін сол ағайын тостың несібесі сіздің қолыңыздан барар Аллахтан. Соған себепші боларсыз. Мүмкін сол себепшілігіңіз үшін шығар сізге дүние бергендігі.